Бүгін мен ойланып отырып, тамақ істейін десем, қарап тұрсам, продуктым жоқ екен. Тосылып қалыпты. Ал енді не істеуім керек? Кеш болып қалды, магазин жабылып қалды, не істеуге болады? Осындай кезде қызанақ және картоп, пияз, осы ғана күріш. Осы 3-4 сатпен керемет шәуле істесем деген ой түсті. Картоп барлығын 4 бұрыштап турап, май құйып, жақсылап 6-7 қызанақ, осы жерде ұмытпаңыздар, 6-7 қызанақты турап, жақсылап қызартып қуырып алдым да, күрішімді жалпы орта кеседегі, шамалы орта кеседегі күрішті жақсылап жуып, осы қуырылған картоп, пияз, қызанағын үстіне салып, күрішімді біраз қуырып алдым майға. Жақсылап біраз қуырып алдым да, су құйдым. Суды молдау құямыз. Өйткені біз бұл шәуле жасап жатырмыз. Палау деп ойлап қалмаңыздар, бұл шәуле. Жақсылап суды құйып араластырамыз. Суды молырақ құямыз. Үстінен бір 10 сантиметр, 10 емес, мол енді бір чайный ложка дейміз ғой, шай қасықтың бойының жартысындай қылып молдау қылып құямыз күріштен. Сөйтіп бетін дәміне қарай ең бірінші тұз салып аламыз. Мүмкін 1 қасық, мүмкін 1,5 қасық. Одан кейін лавр жапырағын саламыз. Лавр жапырағын 3-4 лавр жапырақ салуға да болады. Мүмкін приправа салуларыңызға болады. Бұл жерде мен приправа салмадым, себебі бұл жерде мен қызанақты мол қостым. Бетін жауып жақсылап қайнатып, 30-40 минуттай қайнатып, мінекей біздің күрішіміз пісті. Қарап тұрсаңыздар, керемет дәмді шәуле шықты. Сап-сары қып-қызыл әдемі, бетіне қызанақтармен әрледік. Ас болсын,